Сәлем, сәлем, достар. Бүгін біз наурыз көже пісіретін боламыз. Біз магазинге барып, наурыз көжеге қосатын заттарды алып келеміз, Кәусар екеуміз. Сосын мен анама пісіруге көмектесемін. Иә, біз Кәусар екеуміз бүгін наурыз көже жасайын деп жатырмыз. Ал ендеше кеттік. Сен магазинде мынандай наурыз көже беріп жатыр. Құйып берсе енді. Әсел, құйып берсе енді. Күшті осындай қылып. Да, қойса айдана. Нан кім пісірді, Әсел? Наурызға заттар алайын деп жатырмыз. Мынандай кукуруз, сары, фасоль, үйде. И мынау маш, бізде үйде бар. Қалған заттар бар. Қазір айран алуым керек. Мынандай, короче, мынандай айран. Қазір былай етімді қайнатып аламын. Өйстіп салып қойдым. Мынау жан-жағында аппақ болып жүрген ол майлар. Қазы қоссаңыздар дәмі деген керемет болады. Бізде қазы өткенде пісіріп алғанбыз. Қазы таусылып қалған. Бірақ соның сорпасын алып қалдым. И наурыз көжеге соның сорпасын қосып жіберемін. Бізде мына сары кукуруз, ақ кукуруз, фасоль ұзақ піседі. Сондықтан бұларды алдын ала қойып, пісіріп бұқтырып аламыз. Бір жақсылап сумен жуып алдым. Қазір тағы да 2-3 қайтара жуып, сосын қайнататын боламын. Жай ұзақ қайнатамын. И потом бұқтырып қоямын. Кеспені тек қана осындай жұмыртқаның өзіне де кішкене тұз қосып жіберемін. Су еш нәрсе қоспаймын артық. Ал енді мына жүгерілер қатты болады. Біраз қайнаттым. Осылай басқа ыдысқа салып бұқтырып қоямын. Көп тұрған сайын бұл жұмсақ болады. Мына жақта машымды пісіріп жатырмын. Осыны да қосамын. Бұдан көп қоспаймын. Бұдан кішкене ғана қосамын. Бізде основном жүгеріні жақсы көреді. Жүгеріні көп қосамын мен. Мына жақта кеспемді кестім. Мына жақта құрт. Осы құртты қазір езіп, суын көжеге қосатын боламыз. Мына жақта нан пісіріп жатырмын. Осындай. И потом бауырсақтар. Екеуміз қазір магазинге бара жатырмыз. Мороженое алып бер, мороженое алып бер дейді. Дала деген жел, күн суық. Осындай күн суықта мороженое жейсің ба десем жеймін дейді. Тамағың ауырады ғой балам, жазда жесең мороженое. Тамағың ауырмай ма? Қайда қарап келе жатсың? Мен бұған сөйлеп отырмын. Жазулары қарап келіп отыр екен. Не деп жазған? 60. 60? Иә. Мына бір алып тастады. 2006 2006 ғой. Бір артында бір алтыны алып тастасаң 60 болады. Өзі бір-ақ алты ғой. Че-то мороженое алмайтын болдың ба? Алмайтын болдың ба? Алатын болдым. Ана басқалардың бәрі мороженое жеп жүр ғой. Кім о басқалар? Басқалардың тамақтары ауыра берсін, қоя бер. Мақұл. Бір күн жеймін болды. Мәқіл демей, мақұл деп айтшы. Мақұл. Бір күн жеймін. Бір күн жеймін? О, жақта балдар ойнап жүр ғой. Барып ойнайсың ба? А? Ойнайсың ба? Балдармен? Қазір мороженое жеп алайын десең. Танымайсың ба не оларды? Ақыры мороженоені алды. Айсұлу да мороженое жеп отыр. Мә, Айсұлу да мороженое жеп отыр. Ал мен болсам мынандай мороженое алдым. Күшті. Еріп тұр. Мен жемегенше уже еріп кетті. Мама. Наурыз көжеді, бітейін деп жатыр, әлі піспеген. Істеп жатыр мамам. Міне, наурыз көжеміз дайын болды.